Ақтөбеде синтетикалық есірткі сатқан екі күдікті ұсталды. Ал Өскеменде өзенге секіріп кеткен әйел құтқарылды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар келесі топтамада. Ақтауда жол-көлік оқиғасынан 6 жастағы 2 бала зардап шекті. Екеуі де ауруханада жатыр. Полиция департаментінің ақпаратына сай, бір-біріне жол бермеген шағын автобуспен жол талғамайтын көлік соқтығысып қалған. Апатқа кінәлі деп танылған көлік иесіне 60 мың теңге айыппұл салынуы мүмкін. Немесе жарты жылға дейін көлік жүргізу куәлігінен айырылуы ықтимал. Ақтөбеде екі тұрғын синтетикалық есірткі өткізіп пайдаға кенелмек болған, алайда олар тәртіп сақшыларының қолына түсіп ойларын іске асыра алмады. Күдіктілер бұлтартпас айғақтармен ұсталды. Олар сол уақытқа дейін есірткі жасыратын 10 құпия жер дайындап үлгерген. Сонымен қатар олардан онта құралған бумалар табылды. Тәркіленген заттар сараптамаға жіберілді. Сондай ақ күдіктілердің ғаламтор арқылы есірткі сатқанын айғақтайтын дәлелдер де табылды. Алматы облысында жер телімін алып берем деп тұрғындардан 7 миллион теңге алып кеткен алаяқ ұсталды. Жамбыл аудандық полиция бөліміне оның үстінен алаяқтық дерегі бойынша 7 адам қол қойған арыз түсті. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында Жамбыл ауданының орталығы Ұзынағаш ауылының 34 жастағы тұрғыны қолға түсті. Ол Қайназар ауылынан жеке тұрғын үй құрылысына 10 сотық жер алып берем деп өз жерлестерін алдап соққан. Алған ақшаны жұмсап қойып қайтармаған соң оның осылайша жеңіл жолмен ақша табу әрекеті әшкере болды. Күдікті өз кінәсін толық мойындап отыр. Бір кісілерге жер алып берем деп алдап, ақшаларын құртып қойып, қазіргі кезде қатты өкініп отырмын. Кінәмді мойындайын, істеген ісіме өкінемін. Аталған дерек Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 3-ші бөлігімен тіркелді. Күдіктінің басқа қылмысқа қатыстылығы тексерілуде. Барша аудан тұрғындарына айтарым, қазіргі таңда алаяқтық қылмысы өсуде. Сол себепті абай болуларыңызды сұраймын. Ақтөбеде мектеп автобусы тұтанып 30-ға жуық оқушының өміріне қауіп төнді. Білім ордасына тиесілі көліктің жүргізушісі ертемен балаларды отырғызып алып оқу орнына бет алған. Қала іргесіндегі Кірпішті ауданы маңында мотор тұсынан қой түтін будақтағанын байқайды. Кішкентай жолаушыларды мектеп тәрбиесімен бірге сыртқа шығарып, өрт сөндіру құралдарымен тұтана бастаған жалынды сөндіріпті. Абырой болғанда адам аман. Қалалық білім бөлімі басшысы 13 жыл бойы қолданып келе жатқан көліктің ескіргендігін мойындап отыр. Алайда автобус техникалық байқаудан 4 күн бұрын ғана өткен. Енді төтенше жағдайдың себебі бүгін сарапшылар анықтайтын болады. Өскеменде 45 жастағы әйел Үлбі өзеніне секіріп кеткен. Бұл туралы бірден тәртіп сақшыларына хабарланған. Оқиға болған жерге жедел жеткен патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жағалаудан 3 метр қашық жатқан адамды көріп дереу көмекке ұмтылады. Құтқарылған әйел жедел жәрдем қызметкерлерінің қолына табысталды.